Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Мерей. Және де бүгінгі видео бізде американдық немесе қазақ отбасы деп аталады. Видеоны аяғына шейін міндетті түрде көріңіздер. Және де видео басталмай жатып маған тіркеліп, лайк басып кетіңіз. Және де комментарий қайсысы көбірек ұнайтынын жазып кетіңіз. Және де көп созбай видеомызды бастаймыз. Американдық отбасы. Қайырлы таң! Қайырлы таң, қызым! Сенің қарның аш па? Жоқ, анашым. Мен достарыммен қыдырсам бола ма? А, жарайды. Сенің ақшаң бар ма? Жоқ, менде ақша жоқ қазір. Рахмет, әкешім. Мен кеттім, сау бол. Сау бол, қызым. Қазақ отбасысы. 3-те. Мама, мен тұрдым. Не болды, сағат 10-ға шейін ұйықтап, тағы тал түске шейін жата тұрмадың ба? Жарайды енді. Мама, айтпақшы, мен бүгін достарыммен қыдырсам бола ма? Болмайды, үйде отыр. Мына баланы кім қарайды? Оның үстіне үйдің бәрі шашылып жатыр. Туф, тегі бірінші рет сұранып едім, жіберсеңізші. Жоқ, бармайсың, үйде отыр. О, кәмпит! Не болды, кәмпит көрмеген сияқты. Уже үлкен қызсың ғой. Елдердің үйлерін қарасаң, кәмпиттер тұрады. Бұлар болса бас салып жеп қояды. Туф, жесін, жесін. Әкел. Рахмет, әке. Қызым. Ау, мама. Үйді бірге жинайық. Сен маған көмектесші, иә ма? Жарайды. Үйді жинағаным үшін не алып бересіз? Қалаған затыңды беремін. Жарайды, онда мен келістім. Кеттік. Алло, қарашы, мына күшті ойыншықты. Қызым, үйді жинашы. Не болды, үйге қонақтар келе ма? Жоқ, қонақтар келмейді. Әшейін жинаса болмай ма? Үйді жина, көп сөйлемей. Туф, уф, жақсы болдық. Мама, енді менің жаңағы айтқан затты алып бересіз бе? Иә, беремін, әрине. Енді тамағымызды ішейік, иә? Жарайды. А, болды, пылесос болдым. Ту, шала шала істейсің, пылесос ұстауды да білмейсің. Әкеші, өзім көрсетемін. Былай пылесос ұстайды. Анашым, не болды, не үшін келдіңіз? А, жоқ, жай әшейін келгенмін. Так, Тик-Токта не қызық болып жатыр екен? Ей, қызым, неғып отырсың мұнда? Ой, күні түні бойы телефон. Күні түні бойы телефон көріп шаршамайсың ба? Жұрттың қыздарын қарашы, телефонды да көреді, сабағын да оқиды, үйді де жинастырады, баланы да қарайды. Ал сен болсаң, екі көзің телефонда болды. Мына хотя бы баланы қарап қоймайсың ба? Жанында отыр ғой, не істеп отқанын да білмейсің. Мама, енді ғана телефонды алып көрейін деп едім. Ей, қойшы сен. Ту, телефонды да көргізбейді. Әкел. Достар, қайсысы тип сізге қатты ұнады, комментарийға жазып кетіңіз. Және де ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңіз. Және сау болыңыз.